Құрметті оқушылар, біз мына ұлттық бірыңғай тестте кейбір оқушыларды ойландырып жүрген бір есептер бар, соларды тыңдасақ. Мысалы, 5 килограмм ағаш білеу үшін вертикалық қабырғада сырғанамау үшін қандай ең аз күшпенен қабырғаны қысып ұстап тұруға болады? Екеуі коэффициент 0.1 дейді. Енді біз оның сызбасын салып қарастырсақ, міне, мынау бір бізде дене, вертикалды бетіміз мынау, осыған бетіп қысып ұстап тұрған күшіміз, бұл жерде F деп қарастырайық, былайға игеріп тұрған күшіміз. Ал бізге оған қарама-қарсы мына беттің реакциялық күшін, оның ең нормал қысым күші деп қарастырайық. Және бізде төмен қарай міндетті түрде инерттілігі бар болғандықтан ауыр күш әрекет етеді және тік жоғары қарай оған қарама-қарсы тыныштықтағы үйкеліс күш әрекет етеді естеріңізде болсын. Тыныштықтағы үйкеліс күші. Себебі біз мына денені вертикаль бетке қысып ұстап тұрмыз. Енді балалар, біз үйкеліс коэффициентіне байланысты үш түрлі жағдай талдаған болатынбыз, иә? Егер дене бір қалыпты қозғалу үшін бізде шартылай болған. Және тангенциал фамыз тең болған New equals коэффициентіне тең болған жағдай болады. Осы кезде біздің денеміз бір қалыпты V constant болып, бір қалыпты үсіз қозғалыс жасайды міне. Бұл жаққа бізге келмейді, себебі біздің денеміз тыныштықта тұр. Сонымен екінші жағдай болған. Егер mu үлкен болатын болса тангенциал фа. Олай болатын болса, жаңағы біздің жылдамдығымыздың өзі болады да, дене тыныштық күйде болады. Мен сондықтан ол тыныштықта үйкеліс күші деп қарастырып тұрған себебім сол. Енді балалар, осы шарт бізге келеді. Енді бізде тангенциал альфа деген не бір соң қарасақшы, тангенциал альфа деген не? Біз мына жердегі үйкөз күші менен біздің мектеп тұрған осыған қарама-қарсы бағытта әрекет етіп тұрған ең нормал қысым күштің арасында бұрышты қарастырайық. Былайынан біз гипотенузаны жүргізетін болсақ, жерде бұрыш альфа деп қарастырайық. Сонымен үш түрдегі тангенциал альфамыз қарсының іргесіне қатынас. Қарсы дегеніміз ол F үйкөз күші. Бөлінген. Іргелес дегеніміз ең нормал қысым күші. Енді қараңыздар. Енді қараңыздар. F үйкөз күшін теңгеріп тұрған күш ол біздегі mg ауырлық күші екеуі тең. Сондықтан үйкөз күшінің орнын mg-мен алмастырып жіберемін болды. Міне. Келесі бізде n нормал қысым күші қайсымен теңесіп тұр? Біздің F итеру қысу күшімізбен теңесіп тұр. F қысу күшімен. Бұл сондағы біздегі баратта теңесек те жаңағы немдеге new коэффициентімізге. Сонымен осы бір формуладан біз F-ті табатын болсақ, жаңағы қысып тұрған F итеру қысу күшімізді емес, теңге қабырғаға қысып тұрған күшімізді табу үшін деген орнын ауыстыра саламыз. Сонда new астыда mg үстінде болады, иә міне. mg бөлінген new деген формула шықты. Енді біз сәйкесінше мәндерін қояйық. Масса 5 кг болған тұрған 10 көбейтіп салам, ол бізде 50 ньютон болады. 50-ді бөлемін 0.1-ге. Сонда менде шыққан тұр 500 ньютон күшпенен сығып тұруым керек екен. Сонымен мен былай қарай қанша ньютон күшпен? 500 ньютон күшпен сығып тұрсам, мен массасы 5 кг денені қабырғада тыныштықта үйкөз күшінде ұстап тұра алады екенмін.